Қызылордалық полицейлер мен төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері заңсыз пиротехника сатушылармен күресті бастап кетті. Қала базарларында жаңа жыл мерекесі қарсаңында контрафактілі отшашу өнімдері көбейетіні белгілі. Қауіп-қатердің алдын алу үшін арнайы топ өкілдері 15 күн бойы рейд жүргізбек. Рейдтің алғашқы күнінде полицейлер саудагерлерге ескерту жасаумен шектелді. Бірлі жарым болмаса, әзірге заңсыз пиротехника базар сөрелеріне қойылмаған. Дегенмен мамандар бірер күнде отты ойыншықтардың күрт көбеюі мүмкін екенін айтады. Жаңа жыл мерекесі таяған кезде от шашуға сұраныс та артатыны белгілі. Сонымен қатар осы іс-шара барысында облысқа кіретін шығатын жолдардағы шеп бекеттеріне және сонымен қатар осы темір жол қозғалысы арқылы заңсыз айналымнан келіп жатқан пиротехникалық бұйымдарды анықтау мақсатында арнайы нұсқаулар жолданды. Яғни іс-шараның екі күнде арнайы топтар құрылып, рейдтік іс-шаралар жүргізілуде. Жаңа жылды отшашумен қарсы алу немесе заңсыз өнім сатып, оңай олжаға кенелудің соңы қайғылы аяқталуы мүмкін. Осы ретте мамандар пиротехниканы белгіленбеген орында пайдаланғандармен заңсыз сатқандар ірі мөлшерде айыппұл арқалай дейді. Пиротехника бұйымдарын алғаннан кейін оның инструкциясы жаңа нұсқамасын қағазын алып, дұрыстап толықтай танысу керек. Ғимараттың ішінде оны қолдануға болмайды, негізі сыртта қолдану керек. Тұрғын үйден 50 метр қашықта жаңағы жарылыс қаупі бар объектілердің сол 50 метрден ара қашықта сақтай отырып қолдану керек. Мамандар 18 желтоқсанда басталған пиротехника рейдтік шарасы 3 қаңтарға дейін жалғасатынын айтады. Оның аясында 130-дан астам нысан тексерілетін болады. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, қорытынды жаңалықтар, Қызылорда облысы.